Армысыздар, аптаның біз айтуға сіз білуге тұрарлық басы жаңалықтарын түйіндейміз. Бұл Жизньюз. Бүгін талқа төр тақырып налар. Аманатқа қиянат жасалды ма? Қос партияның басын бір қазанда қайнату кімге керек? 24.912 теңгеге бала күту мүмкін бе? Көрер ана атанған жас келіншектің хикаясы. Үлкен спортта тағы дау. Асау мінезді Асаубаева бірден президентке жүгінді. Кімдікі дұрыс, кімдікі бұрыс. Біздің елде саяси бәсеке дегенге көпшілік күмәнмен қарайды. Ол түсінікті де. Осы уақытқа дейін әуелі отан, сосын нұр отан, кейін аманат атын жамылған билік партиясы ешкімге дес берген емес. Сондықтан мамыр айының басында елде жаңа партия құрылды дегенде елең еткеніміз рас. Елде тіркелген партиялар саны 8-ге жетіп, саясат сахнасында ойыншылар көбейгендей көрінген. Сөйтсек, оның бәрі саяси интриганың имитациясы болып шықты. Осы жұмада аманаттың 26-шы съезі өтіп, күні кеше құрылған Әділет партиясына қосылатынын мәлімдеді. Аманатқа қиянат жасалды ма? Қос партияның басын бір қазанда қайнату кімге керек? Бұл сұрақтың бәріне депутат Сайыров бір сөйлеммен ақ жауап берген сияқты. Аманат партиясының артынан Назарбаевтың құлағы көрініп тұр депті депутат. Ал өзі жетекшілік ететін партияны беріп қойған Қошанов қоштаспаймыз десе де, бұл шешімнің ол үшін оңайға түспегенін аңғару қиын емес еді. Я бы не сказал, что это прощание или... Я не думаю, что это прощание или... Уход от наследия? Уход от... Нет, я хочу сказать, мы ни с кем не прощаемся и ни с кем мы не здороваемся. Да? Мы идем вперед. Мы живем настоящим и идем вперед. Сонымен сонау 1999 жылы құрылған ширек ғасырдан астам тарихы бар саяси құрылым құрдымға кетті. Бір кездері нақтыласақ, 2007 жылы парламентке бір өзі жайғасып, толық үстемдік құрған билік партиясына шенді шекпендінің бәрі мүше болатын. Қанды қаңтар бәрін өзгертті. Атауы аманат болып өзгерді. Аманатта жаманат емес секілдеді. Бірақ арада 4 жыл өткенде 30 жылдық тарихы бар партия итерісіп емес, иық тіресіп жұмыс істейміз деп шешіпті. Бұл қиянат деп мен есептемеймін. Себебі қиянат деген не? Қиянат деген ол тұрақсыздық. Ол деген өзіңнің идеяңнан, өзіңнің құндылықтарыңнан, өзіңнің принциптарыңнан ауытып кету болса, ол әрине қиянат болады. Ол тұрақсыздық болады. Ал біздің әр партияласымыз өзіміздің принциптарымызда, өз идеямызда, өзіміздің саяси платформамызда біз қаламыз. Біз осы ретте саясаттанушы Толғанай Үмбеталиевамен тілдестік. Объединение этих двух партий показывает преемственность той политической структуры, которая была создана при Назарбаеве. Вот если бы эти две партии шли бы самостоятельно, тогда мы бы видели, да, Аманат как партия прежнего президента, а Әділет — это новая партия, она показывает новый взгляд, она будет, да, лицом вот этой реформы Токаевской, эта система выглядела бы именно как, что происходит трансформация, происходит реформы. Сейчас же, когда они объединились, это полностью показывает, что нет никакой трансформации политической системы, которая была сконструирована Назарбаевым, абсолютно нет никакой, скажем так, изменений. Поэтому Аманат показала, это объединение, их решение показало, что нет никакой реформы в стране. Я думаю, что здесь, наверное, скорее всего, руководство партии Аманат, которое, скажем так, больше озаботилось, что они останутся не у дела, потому что административный ресурс сейчас, понятно, полностью перестроится на Әділет. Мне кажется, что вот эти функционеры, чтобы не остаться не у дел, не остаться вне политики, понятно, что если Әділет наберет больше процент голосов на следующих выборах, то там эти функционеры, да, новой партии будут играть, и у них есть политическое будущее, а у лидеров Аманата не будет никакого будущего. Поэтому для того, чтобы сохранить свои политические позиции, скорее всего, они приняли решение объединиться. Но вот это объединение, конечно, большой минус для Әділета. Несмотря на то, что там будет техническая база, перейдет к ним, но вот этот балласт, который сейчас к ним перейдет, весь потенциал, который мог быть у Әділета, он, мне кажется, сейчас был съеден Аманатом. Осы мәлімдемеге дейін сәрсенбідегі мәжіліс отырысында еліміздің бас аудиторы Әлихан Смайылов келіп, бюджеттегі миллиардтардың тиімсіз жұмсалып жатқанын баяндаған. Айтуынша, былтыр бюджеттен 75 миллиард теңгеге жоспарланған 99 жоба іске аспай қалған. Бұл жолда мемлекетке масыл болып отырған квази-секторды сөкпеген депутат қалмады. Мысалы, Бәйтерек холдингінің сырттан алған қарызы 4 триллион теңгеге жеткен.
Бәйтеректің басын бұл шалмайтын секілді. Холдинг төрағасы Рустам Қарағойшин бұл ақшаны инвестициялық жобаларға жұмсап жатырмыз деп қысқа қайырды. Квазисектордың бюджет қаржысын сүлікше сорып келе жатқаны осы мәжілісте аз айтылған жоқ. Бірақ бірінің айтқанын бірі қайталап, ақыры ашықтық керек-ақ деумен тарқап тынатын түрі бар. Сол жағалаулықтар 4 триллион теңгені талқылап жатқанда қарапайым қазақстандықтар Алматының көшесінде 4 айлық сәбиімен тамақтасып жүрген келіншекті іздеп жатқан. Әлеуметтік желіге жүктелген видео әп-сәтте тарады. Бейне жазбаның авторы алматылық Алмат Несіпқалиев. Көшеде нәрестесімен бірге сары рюкзакты көтеріп келе жатқан жас келіншекті көре сала көмек ұсынған. Кейін әдейі барып мән-жайды анықтады. Курьер ана деп атап кеткен келіншек небәрі 20 жаста, қолындағы сәбиі 4 айлық қыз бала. Жолдасы такси жүргізушісі болып жұмыс істейді. Отбасы пәтер жалдап тұрады. Отбасы пәтер жалдап тұрады. Ай сайынғы несиелік міндеттемелері де бар. Ломбардқа салған салымдарына да пене жүріп жатыр екен. Жас ананың курьер болып жұмыс істеуінің басты себебі алаяқтардың құрбаны болып пәтерге байланысты қаржылық қиындыққа тап болуы. Сол күні үй ақысын төлеу қажет болған. Мемлекет тарапынан берілетін 24.915 теңге көлеміндегі жәрдемақының күнделікті тұрмысқа жеткіліксіз екенінде ашық айтты. 24.915 теңге бұл бір баланың күтіміне мемлекет беретін жәрдемақы көлемі. Бұл жеткілікті ме? Сұрап көрдік. Мен 5 баланың анасымын. Декретте алдым. Қазір есімде жоқ, но минималка ғой. Сол баланың өзінің памперсы, несі соған кетеді. Жетпейді негізі. Сол себепті жұмысқа ерте шығуға мәжбүр болдым. Өзім қызымды да айта кете алармын, себебі ол қызының өзі жалғыз басты ана. 21 мың ғана алатын қызына, былтыр ғана. Ол 21 мың памперсына ғана жететін. Ол памперсінің өзі бір айға да жетпейді, шындығына келгенде. Сол себепті де бұл беріліп жатқан, үкіметтен беріліп жатқан социалдық көмек өте аз мөлшер. Менің ойымша, бұны көбейту керек. Вы сами даже посмотрите, сколько стоят сейчас памперсы, детское питание. Ну, сейчас же тем более с Нового года изменилось, да, у нас налоговое законодательство, 16% НДС, это все накладывается на все вместе, и на памперсы, и на продукты, и на химию, ну, все вместе. Какие 21? За 21 тысяча это сходить один раз в магазин. 20 мың ба, сондай алатынбыз, ол жетпейді, никак жетпейді. Дочку родила в 2016, тогда я получала 26 тысяч, потому что пенсионных там было недостаточно, и я получала, по-моему, минимальный порог, что-то такое. И в 2023 году декретные у меня, по-моему, до года, кажется, выплачивались, тогда было 50 тысяч. Вот. Сразу опережу вопросы, хватало ли это или нет. Нет, не хватает. 1,5 жаста тоқтайды, ештеңеге жетпейді, қазіргі заманда бәрі қымбат. Сол негізі қосса жақсы болар еді. Ну, хоть 3 жасқа дейін берсе балаға нормально болады. Біріншісінде 7 мың алғам, кейінгісінде 14 мың болды ма? Үшіншісінде мен уже жұмысқа шығып кеттім. 5 бала шағаға біз енді қазір уже өсіп кетті ғой. Ол кезде қаншалық? 63 мың ба? Сондай алдық. Әрине жетпейді ғой. Қазір көріп жатсыздар ғой бағаның бәрін. Қосымша жұмыс істейміз. Ночқа шығамыз баланы тастап үйге. 17 жылдары 20 мың теңге алдым, енді өзім жұмысыма байланысты. Әрине егіз болды, егіздерге жетіңкіремейді. Қосымша табыстар, қосымша ақшалармен алып отырдық. Жалпы көтерген дұрыс, үкімет соны қарау керек. Осы аптада үлкен спорттан тағы бір шу шықты. Бұл жолы шахматтан әлем чемпионы Бибісара Асаубаева жалақысының қысқарғанын айтып, Тоқаевтан көмек сұрады. После второй золотой медали на чемпионате мира с 2023 года я получала зарплату по линии Минспорта на сумму 1 миллион тенге. С приходом министра Мирзабасынова с 2025 года мне сократили зарплату в 3 раза. По линии Федерации казахстанских шахмат зарплаты у меня нет и не было. Впереди большие старты, сбор и много работы. Что мне делать, господин президент? Шайдоровтың шуынан сабақ алған спорт министрлігі ұзақ үнсіз қалмады. Бірден журналистерді жинап, шұғыл брифинг өткізіп, шахматшының айтқаны шындыққа жанаспайтынын мәлімдеп, Асаубаеваға қанша ақша бөлінгенін жайып салды. Былтыр егерде біз Бибісара Асаубаева дайындық барысына және оқу жаттығу жиындарына егер барлығын қосқанда 160 миллионнан астам теңге берсек, осы жылы 26 жылдың жартысында біз қазіргі уақытта федерациямен, ДРС-пен, жаңа қормен бірлескенде бәрін жинағанда
210 миллион теңгеден қаражат бөлінген болады бір ғана спортшыға. Сондықтан қазіргі оның үнемде айтып атқан жарысқа дайындық барысы деп өз қаражатын дайындап атқан мәлімет ол толықтай оны сай деп айтуға болмайды. Бұл дауда біздің қоғамды қақжарды бір министрлікті мінеді, енді бірі Асаубаеваның бір кезде Ресейдің намысын қорғағанын еске салды. Алайда дәл осы шахматшының мысалында көпшіліктің министрліктің ұстанымын жақтағанын аңғаруға болады. Сонымен төрткүл дүние 4 жыл күткен футболдан әлем чемпионаты басталды. 100 медиа теңбілдоп додасынан тыс қалмайды. 104 матчты түгел қарап, сізге қымбатты көрермен терең талдау, салмақты сараптама шұғыл ұсынып отырады. Ендеше біздің сайтқа жазылып қойыңыз. Аптаның айтары осы, 100 медианы оқи жүріңіз, 100 нюсте жүздескенше жүзіміз жарқын болсын.